Бүгіннен бастап вейпке тыйым салынады. Электронды темекі өндіретін хош истендіргіштерді және оларға арналған сұйықтықтарды сатуға, таратуға, жарнамалауға тыйым салған заң күшіне енді. Вейптердің айналымы үшін қылмыстық жауапкершілік көзделген. Динара Жарқынбек тарқатады. Президент 19 сәуірде қол қойған заң бүгіннен бастап күшіне енді. Құжат бойынша электронды темек өнімдерін сатқан адамға 700 мың теңгеден астам айыппұл салынады. Немесе 200 сағатқа қоғамдық жұмысқа тартылады. Заңда 50 тәулікке қамау жазасы да қарастырылған. Вейптер шет мемлекеттен әкелетіндіктен шекарада бақылау күшейген. Дегенмен Еуроодаққа кіретін мемлекеттерден келген жүктің тексерусіз өтетінін пайдаланған әккі кәсіпкерлер ұрымтал тұсты пайдалану мүмкін дейді кеденшілер. Ал өзге елдерден кіретін жүк арасында анықталса шара қолданылады. Бұзатын болса, онда әкімшілік немесе қылмыстық жазалар қолданылады. Көлеміне байланысты, бағасына байланысты. Сондықтан егер қылмыстық іс болса, біз оны басқа құзырлы органдарға жібереміз. Басқа жолдарын іздеуі мүмкін. Олар сол жолдарын іздегенде, олар айналып өту жолдары, немесе контрабанда арқылы, немесе басқа бір жолдарын іздейді олар. Ішкі істер министрлігі өкілдерінің айтуынша, тыйым салынған вейпті елге әкеліп айналымға жібергендер 7 миллион теңгеден астам айыппұл төлейді. Тауардың көлеміне қарай 1200 сағатқа жұмысқа жегіледі. Егер бұл әрекеттерді қылмыстық топ жасаса, 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы кесіледі. Уголовное правонарушение. Анықталған жағдайда қылмыстық іс қаралады. Профилактикалық рейдтер апта сайын өтеді. Еріктілер, қоғамдық қорлар, әкімдік өкілдері қатысады. Бүгіннен бастап құқық қорғау органдары вейп таратқандар мен жарнама жасағандарды қатаң бақылауға алады. Сонымен қатар өзге елдерден онлайн тапсырыс беретін қосымшалар да қадағаланбақ. Динара Жарқынбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.